Осы жылы мұғалімдердің еңбек ақысы 20%-ға өсті. Ал келесі жылдың бірінші қаңтарынан бастап, педагогтердің еңбек ақысы тағы 25%-ға ұлғаяды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқы жолдауында білім саласына айрықша көңіл бөлген еді. Педагог мәртебесі туралы Қазақстан Республикасы заңының іске асыру аясында ұстаздардың еңбек ақысын 4 жылда 2 есеге арттыру да көзделген. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мектеп мұғалімдеріне 10-нан астам бағыт бойынша қосымша ақы төленетінін айтты. Бұдан бөлек, мектеп мұғалімдерінің жұмысы жеңілдейді. Сәлде болса қағазбастылықтан арылады. Нақтырақ айтсақ, олар енді күніне тек 2 құжатты ғана толтыруға міндетті. Алғашқысы сынып журналы, екіншісі сабақ жоспары. Тапсырылатын құжаттар тізімі бекітілді. Сондықтан осы тізім бойынша жұмыс жүргізілуде. Кімде кім осы тізімді орындамаса, бұл талаптарды бұзса, онда сол заңды тұлға болсын, басқа да біздің әріптестеріміз болсын, оларға біз тиісті жазалау шараларын қолданудамыз. Ал енді БЖВ мен ТЖВ-ны айтатын болсақ, бұның алдында өздеріңіз білесіздер ғой, бұны әрине ең бірінші зерттеу керек, білу керек. БЖВ мен ТЖВ бұл өте қажетті, бұл енді баяғыда болып жатқан бізде диктант жаздық, эссе жаздық, мынау бақылау жұмыстарын жаздық деген сияқты, соны қазіргі уақытта БЖБ, ТЖБ ретінде қарастыруға болады. Ол сол диктантты жазғанда, әлде бақылау жұмысын жазғанда, оны тексеру, оны кім тексеру керек? Оны біз алып тастай аламыз ба, алып тастай алмаймыз ба деген сұрақ пайда болады. Оған тиісті дәптер тексеру бойынша стимақ төленеді. Оқушылар әліппемен қайта қауышады. Оқулықтың бағдарламасы мен мазмұны дайын. Ол кирилл харпінде шығып, кейін латын әліппейіне ауыстырылмақ. Көптен бері айтылған мәселе болатын. Бұл мектептің бағдарламасына өзіміздің әліппемізді және де ана тілі пәнін қайтадан қайтару. Бұл мәселені де біз шештік. Мектептің бағдарламасына ресми түрде енді, мемлекеттік стандартқа енді, бағдарлама жасалды, бағдарлама биылғы жылы күзде бекітілді, ол бағдарлама бойынша жаңа оқулықтар дайындалды, осы жаңа оқулықтар бойынша біздің пилоттық режимді 100-ден астам мектептерде қазір оқыту басталды, осы пилот біткеннен кейін келесі жылдың 40 айынан бастап, Құдай қаласа, еліміздің барлық мектептерінде біздің бүлдіршіндеріміз осы әліппемен, одан кейін ана тілімен білім алатын болады. Оқушылардың 3-ші 90-ы еш өзгерісі жалғасады. Шектеу шараларына сай 11-ші сыныптар дәстүрлі форматта білім алады. Ал өзгерлері онлайнға жүгінеді. Балабақшалар жабылмау үшін біз уақытылы тиісті шараларды қабылдадық. Соның ішінде мысалы мынау Наурыз айынан бастап мамыр айына дейін осы балабақшада балалар болса да және де келмесе де, өйткені пандемияның салдарынан олар жұмыс істеп отырған жоқ, сол уақытта жаңағы балалардың, келіп жүрген балалардың санына сәйкес сол балабақшалар тиісті қаржыны алып отырды. Бұл мемлекеттің өте үлкен қамқорлығы, мемлекеттің көмегі болды. Соның арқасында балабақшалар жабылмай тиісті жұмысын әрі қарай атқара беруге мүмкіндік алды. Министрге журналистер көкейтесті сауалдарын жолдап, тікелей эфирде жауап алды. Қордаланған көп мәселеге нүкте қойылды. Гүлфани Хамзи, Атырау арнасы.